Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей маңызды мәселе тікелей эфирін бастамақпыз. Жақында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауын жариялады. Онда әлеуметтік салаға баса мән берілді. Сонымен биылғы жылы 1 шілдеден бастап елімізде зейнетақының мөлшері қанша пайызға артады? Және баланың тууына байланысты берілетін бір реттік жәрдемақының мөлшері ше? Мінекей бүгінгі әлеуметтік төлемдер әлеуеті деп аталатын маңызды мәселе тікелей эфирімізде осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Олай болса, хабарымыздың қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейік. Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департамент басшысы Зиядин Ағбетов және Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті Алматы облысы бойынша департамент басшысының орынбасары Жұмабек Дәлібаев студиямызға қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақ Зиядин аға өзіңізге бағытталады. Жалпы осы биылғы жолдауда да әлеуметтік салаға баса мән берілуінің себебі даналығы неде деп ойлайсыз? Енді біздің мемлекетіміз ол негізінде әлеуметтік бағыттағы мемлекет, әрқашанда халқына, өз халқына әлеуметтік көмек көрсетіп отырады. Сондықтан жыл сайынғы жолдауында, елбасының жолдауында осы мәселелерге көңіл бөлініп, халықтың жағдайы бәрі ескеріліп отырады. Яғни әлеуметтік мәселелердің көтерілуі бірінші емес дейсіз ғой, әр жолдауда қамтылады. Жаһандық дағдарысқа қарамай, бізде мысалы әлеуметтік жаңағы төлемдер жылдан жылға көбейіп жатыр, оны азайтып жатқан жоқ, экономикаға жетпейді деп. Сондықтан мұның бәрі халықтың әл-ауқаты елбасының үкіметтің назарында бірінші кезекте тұрады. Сондықтан осы бөлінетін қаржы да жыл сайын көбейіп отырады. Еліміздегі қоғамның бір тобы ол зейнеткерлер. Елбасы жолдауында 2,1 миллион зейнеткерлердің зейнетақысы былтырғы жылмен салыстырғанда 20% артады деді. Осы жөнде тоқталып өтсеңіз. Бізде өзіңіз айтқандай 2,100,000-нан астам зейнеткерлер бар. Бұл кісілердің зейнетақысы елбасының жолдауында айтылғандай 2016 жылғы алған деңгейімен салыстырғанда 20% өседі. Бұл екі кезеңмен болады. Бірінші кезеңі, бірінші қаңтар 2017 жылдан бастап біз 9% өсірдік. Ал енді бірінші шілде 2017 жылдан бастап тағы 13% өсіп, жалпы 16 жылмен салыстырғанда 20% қосады. Мысалы мен келтіріп өтіруге болады. Мысалы зейнеткердің зейнетақысы 40,000 болса, оны біз 9% көбейттік. Сонда 9%-ымыз 3600 теңге. Сонда 1-ші қаңтардан бастап былтыр 40,000 алып отқан адам биыл 43,600 теңге алады. Ал енді 1-ші шілдеден бастап осы мөлшерін тағы 13% көбейтеміз де 48,396 теңгені құрайды. Сөйтіп 8,396 теңге негізгі зейнетақысынан қосылады. Сонымен қатар базалық зейнетақының да мөлшері жаңағы 20% артады. 1-ші қаңтардан бастап былтыр 11,965 теңге болса, биыл 7% инфляция деңгейіне көтерілді, 12,802 теңге. Ал соны тағы 20% көбейтіліп 14,466 теңгені құрайды. Сонда 2,500 теңгеге былтыр жылмен салыстырғанда өседі. 40,000 теңге зейнетақы алады деген мысалмен айтсақ, сонда сол 40,000 алатын адамға 10,900 теңге қосылады. Сонда жалпы осындай көлемде зейнетақы қосылады. 10,900 теңге. 10,900 теңге деп жазсыз, бұл жалпы мемлекетіміздің осы әлеуметтік салаға баса мән бергенінің бірден бір дәлелі ғой. 10,000-ның өзі мысалы қандай көмек зейнеткерлер үшін? Енді 40,000 болса, 10,000 соның 25% құрайды ғой. Сонда өте жақсы. Келесі сұрақты өзіңізге қойсақ, базалық зейнетақы тағайындау 2018 жылғы 1 шілдеден бастап жаңа әдістеме бойынша жүзеге асырылатыны айтылды жолдауда. Осы жөнінде кеңірек тарқатып берсеңіз.
Я бұл жолдауда атап өтілді. 2018 жылдың 1 шілдесінен базалық зейнетақы әр зейнеткердің еңбек өтіліне байланысты өсетін болады. Ол егер зейнеткердің 10 жылға дейін еңбек өтілі болған жағдайда, ол базалық зейнетақының мөлшері күнкөріс деңгейінің ең төменгі мөлшерінің 50% құрайтын болады. Ал одан кейін 10 жылдан артық әрбір бір жылына 2% қосылып отырады. 2% қосылып отырып, яғни 35 жыл еңбек өтілі бар зейнеткерлерге ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшерінде көбейтілетін болады. Ол бұл жерде атап айту керек, еңбек өтілі зейнеткерлердің 1998 жылғы 1 қаңтарға дейін біз зейнетақы жинақтаушы қорын енгізіп отырмыз ғой, енгіздік. Оңға дейінгі еңбек өтілі зейнеткерлік ісіндегі құжаттарына байланысты алынады. Қанша жыл зейнетақы тағайындалғандағы алынған есепке алынады. Ал енді 98 жылдың 1 қаңтарынан бастап еңбек өтілі зейнетақы жүйесіне қатысушы болған жағдайда ғана есепке алынады. Ол зейнетақы жүйесіне қатысушы дегеніміз қалай? Ол егер еңбек етіп, еңбек ақысының 10% жинақтаушы қорына аударылып отырған жағдайда ғана ай сайын. Ай сайын есепке алынады. Міндетті. Міндетті 10%. Ал егер ол аударылмаса, ол базалық зейнетақы көбейткенде еңбек өтіліне қосылмайды. Айырмашылық осыда дейсіз ғой. Бұл жерде бір айта кететін нәрсе, осы мына бірінші шілдеден жаңа жүйесі енгізіледі деп жатырмыз. Бұрын осы күнге дейін, бүгінге дейін есепке алынып жатқан зейнет жасына жетсе, әйел адам болсын, ер адам болсын, еңбек өтіліне байланыссыз базалық зейнетақы төленетін. 3 жыл болсын, негізінде әйел адамдарға зейнетаққа шығуға тиісті қажетті стажы 20 жыл, ер адамдарға 25 жыл. Сол толмаса да 3 жыл болсын, 5 жыл болсын зейнетаққа шықса тағайындала беретін. Ал енді мына өзгешелігі, бұл еңбек өтіліміне жоғарғыда айтып кеткендей. Еңбек өтіліне байланысты болады. Сонда ел еңбек істегенде зейнетақы жарналарын өздері қадағалап, мүдделі ғой бұлай жалпы. Сонда да өзі қадағалап отыру керек. Кейбірде бұрын болды ғой, қолын ала салып, конвертпен ала салып, зейнетақы жарналарын аудармай, сонда кісілер ұтылады. Сондықтан міндетті түрде мына зейнетақы аударылып отыру керек. Егер зейнетақы ай сайын 10% емес, мәселен 5%, 4% аударылатындай жағдай болса да, соған байланысты есептеледі ғой, кейінгі зейнетақысы. Жоқ, ол заң бойынша міндетті түрде 10% кем болмау керек. Кейбіреулер жыл бойы аудармай, бірнеше ғана ай аударады. Мына жерде ай сайын тиісті аударып отыру керек, егер жұмыс істесе. Жақсы, рахмет. Алғаш хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Ауыз соғысыңарда келедік. Аха. Біздің алатынымыз 12,000 пособие дейміз ғой енді. Сол 18 жыл өсе ма өспей ма соны білейік деп едік. Ол арнаулы жәрдемақы деп аталады ғой. Бұл 18 жылдың 1 шілдесінен тек қана зейнетақы мөлшері өсіріледі 11%. Және бала туғанда бір рет берілетін жәрдеме қосылады. Ол сіздің айтып отырған арнаулы жәрдемақы мөлшері өсірілу қаралмаған. Ол өсірілетіні ол келесі жылдың 2019 жылдың 1 қаңтарынан 18 жылдың 1 қаңтарынан өсірілетін болады. Иә, бұл жерде бір толықтыра кететін нәрсе, жалпы оның мөлшері өседі. Бірақ мына жолдауда нақты 20%-ға зейнетақы мен алып отқан зейнетақы, базалық зейнетақы баланың күтіміне тууына байланысты, бір жол күтіміне емес, тууына байланысты бір жолғы 20% болсын. А жалпы зейнетақы болсын, жәрдемақылар бұл кісінің айтқаны арнайы жәрдемақы болады, бұл жыл сайын өсіріліп отырады. Биыл да өсті 7%-ға. Бұл инфляция деңгейінің мөлшерінде өсіп отырады. 18 жыл амандық болса, инфляция деңгейіне байланысты ол жалпы өседі. Бірақ мына жолдауда 20% деген бұл мына жоғарыда атап атқан
төлемдерге қатысты. Қосымша мәліметтерді сіздерге тікелей хабарласып, немесе жаңағы сайттарыңыз бар, сол жерден біле алады ғой негізі. Иә, біздің. Жақсы, келесі сұрақ. Елімізде жалпы жыл сайын 400 мыңға жуық бала дүние есігін қағады екен. Бұл 1999 жылмен салыстырғанда 2 есеге жоғары. Халықтың осындай өсімін сақтап қалу үшін елбасының жолдауында тағы да қандай нақты міндеттер жүктелді? Өзіңіз бір ауыз айтсаңыз. Енді жаңа біздің жыл сайын бала саны өсіп келе жатыр ғой, туған бала саны. Енді оны жаңа қарай қолдау үшін жаңағы жолдауда бала туғанда бір рет бір жолғы берілетін жәрдемақыны өсіру 20%-ға өсіру қаралған. 2017 жылдың 1 шілдесінен. Ал біз бала туғанына байланысты бір рет төленетін жәрдемақыны 2017 жылдың 1 қаңтарынан 7%-ға өсірілді. Ол 7%-ға өсіріліп, оның мөлшері 66.621 теңгені құрайды. Бірінші, екінші және үшінші бала туған кезде. Ал енді 2017 жылғы 1 шілдеден ол 86.222 теңгені құрайтын болады. Сонымен қатар ол мемлекеттік бір жолғы жәрдемақы мөлшері 2017 жылдың 1 қаңтарында 118.000 теңге болды. Ол жаңағы 4-ші баладан бастап туған жағдайда. Ал одан кейінгі бала, егер бала жаңағы егіз туған жағдайда әр балаға төленеді ол. Жаңағы жәрдемақы, бір жолғы берілетін жәрдемақы. Ол жаңағы көтерілген кезде 1 шілдеден жаңағы 4-ші баладан бастап 142.947 теңгені құрайды. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда жаңағы 35.000 теңгеге өсетін болады. Аға, жалпы баланың көбейген сайын әлеуметтік төлемдердің де көлемі арта түсетін болып тұр ғой? Иә, 1-ші, 2-ші, 3-ші балаға бірдей де жаңағы 86.000 дедік қой, 86.221 теңге. Сонда былтырғымен салыстырғанда мына 1-ші, 2-ші, 3-ші бала дүниеге жатса, мысалы былтыр дүниеге 1-ші баласы келсе, биыл 2-ші баласы келсе, жаңағы сол көлемі бірдей, бірақ 20.000 өсіп отыр. Ал енді 4-ші, одан кейін 5-ші, 6-ші бала болса, оның жаңа мөлшері жаңағы айтқанда 146.000 болып отыр ғой. Бүгінде көп балалы деп қанша баласы бар азаматтарды айтамыз, жанұяларда? Бұрын мысалы енді көп балалы деп қазір енді мына 4 бала және одан жоғары болса, жаңағы ондай отбасыларға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Көп балалы жанұяға жатады. Жақсы. Көп балалы жанұяға жатады. Жақсы. Тағы бір хабарласқан телекөрмен бар екен. 2 бірдей телекөрмен дейді, тыңдай кетейік. Мен әскери қызметте істеуші едім. 13 жыл болды еңбек стажым. 8 жыл жаңағы гражданский стажым бар. Бізде 25 жыл болу керек дейді жаңағы пенсияға шығу үшін. Денсаулығым бойынша жарамай жатырмын. Қазір мен операцияға түсіп жатырмын. 4 рет операция болайын деп жатыр. Сол мен пенсияға шыға аламын ба жаңағы әскери неден? Жақсы, рахмет. Келесі сұрақты тыңдайық, рұқсат болса. Иә, мен өзі қандай болмаған. Нұрлы көшеттен қошықтыда. Енді мен 21 жыл 12 ай ма сондай мен шықтым да, 5 баламен льгот пенсияға осы жаққа келіп шықтым да, неге, Қазақстанға. Енді сол минималды мен шығып отырмын қазір. Неге біздерге аз ақшамыз, 40.000 аламыз, енді көбейіп жатыр 40.000-ға. А басқалар 60. Жақсы, рахмет. Жақсы түсіндік. Аха, бірінші сұраққа байланысты. Бірінші сұраққа байланысты, енді қазір біз құжатын анық көріп отпағасын, нақты айту қиын, сондықтан жалпы бүгісінің 13 жыл әскери стажы болса, одан кейінгі жағы азаматтық стажы болса, негізгі ер азаматқа қажетті стаж 25 жыл. Сондықтан құжатын көрмегендіктен бүгісі енді зейнетақы төлеу орталығы бұрынғы атымен айтып отырмыз, қазір азаматтарға арналған мемлекет дейді ғой, азаматқа арналған үкімет деп жатыр ғой, енді соның құрамында бұрынғы атымен атап өтсек зейнетақы төлеу орталықтары бар, соларға барып құжаттарын көрсетіп
есептетип алууга болот. А жалпы эр адамга 25 жыл, эгер бунун бул кисинин жагы 21 жыл болуп турго сонда. Бул кисиники 21 жыл болсо, 13 жыл, 8 жыл. Я, онда сол жактан акты кужаттарын көрүп, эгер жалпы алса, эгер 25 жылга же болбосо эл адамдарга 20 жылга толмосо да толук эмес пенсия деп өзү тийиштүү пропорция түрүндө эсептелинет. Сондуктан кужатын көрсөк биз аныгын айтатын эле, сол жерге барып эсептетип алган жөн болор. Төрт рет ота жасаттым деди. Энди кошуп айтат. Ден соолугу жарамай турган азаматка негиз болот го, э? Кошуп айтатын жагдай жана биринчи сурак боюнча энди бусу айтып отур го, мен жыйынтык жашына келген жокмун деп. Бирок 60 жашка толуу керек. Ол енді ар жағынан жартылай былай жартылай болмайды. Ол бізде 60 жасқа ерлер 60 жаста. Әскери адам болса да, ол енді жаңа еңбек сіңірген жылдармен шыға алмайғаннан кейін енді бізге 60 деп шығады. Әскерден шыға алмайған болса, ол әскерден шыға алмайды. Келесі сұрақ оралмандарға байланысты болды. Бұл жерде оралман азаматшаларымыз болсын, азаматтар болсын, Қазақстан азаматтары болсын, жаңағы еңбек өтілімі жоғарыдағыдай әйел адамдық 20 жыл, ер адамдық 25 жыл болу керек. Сонымен қатар жа бұл жерде еңбек өтілімі 1 қаңтар 98-ге дейін алынады. Бұл ынтымақтық жүйе бойынша. Сондықтан одан кейін барып, біріншісі ол еңбек өтілімі, екіншісі жаңа табысы. Бұл кісі мен ұққаным, бұл кісі жаңа табысы жоқ болған. Соңғы 95-ші жылдан бастап 3 жыл қатарынан тапқан табысының мөлшерімен есептелінеді. Бұл кісі жаңағы табысы жоқ болғандықтан ол кісіге жаңағы төменгі деңгейдегі зейнетақы мөлшері төленді. Былтыр жаңағы 35735 теңге болса, қазір 47511 теңге. Оны құрап отыр. Бірнеше пайызға өсті дейсіз бе? Иә, бірнеше пайызға. Жақсы. Жұмабек аға, жалпы жолдауда ең төменгі күнкөріс шегін қайта қарастыру мәселесі де қозғалды. Осы жөнінде бір толықтырып өтсеңіз. Енді ол қазіргі уақытта жаңағы бізде жәрдемақы тағайындалады. Жәрдемақының негізгі сол мысалы ол жаңағы мүгедектігіне болсын, асыраушысынан айырылуына байланысты болсын, оның бәрі сол жаңағы ең төменгі күнкөріс деңгейінен коэффициент белгіленген, сол еселеніп, сол арқылы есептеледі. Ол жаңағы ол күнкөріс деңгейін қайта қарау дегеніміз, ол жаңағы біздің төлеп отырған жаңағы мемлекеттік жәрдемақы, мүгедектігіне байланысты, асыраушысына байланысты жәрдемақылар мөлшер көбейетін болады. Әлеуметтік төлем базалық зейнетақыға әсер етеді ғой, иә? Бұл базалық зейнетақыға әсер етеді. Одан кейін барып жаңағы Жұмабек Нұрлыбайұлы айтқандай әлеуметтік төлемдерге әсер етеді. Бұның жаңағы 1 қаңтардан бастап елбасы қайтадан қарастыру керек деді. Бұның жаңа форматта. Сондықтан осы төлемдерге, сонымен қатар атаулы көмек алатын отбасылар бар. Содарында жағы алатын жәрдемінің мөлшеріне әсер етеді. Сонымен қатар 1 қаңтар 18 жылдан бастап бұл күнкөріс деңгейі мына атаулы көмек алатындарға бұрын осы күнкөріс деңгейінің 40%-ның мөлшерінде төлеуші еді. Қазір 50% мөлшерінде жағы төлеу керек, жаңа форматқа көшу керек деп елбасы тапсырма берді. Сонымен жұмыс істелініп жатыр. Бұл жерде бір шарт, жұмысқа қабілетті семья мүшелері міндетті түрде жұмыс істеп, сол шарт жасасу керек. Жақсы. Енді бұны еңбекпен қамту орталықтары бар, сол жерге барса, ол кісілер нақты түсіндіріп беріп, шарттарының бәрін айтып бере алады. Жақсы. Кезек күтіп қалған тағы бір азаматты қосайық. 4 балалы, көп балалы анамын ғой. Енді мен жасым пенсияға келген, саған ба, ешқандай істемеген, және доход жоқ менде ешқандай. Пенсия бола ма менде? Жақсы, екінші сұрақ тыңдайық. Менің сұрағым мынандай, осы Алматы қаласынан хабарласып отырмын. 74-ші жылдан бері еңбек істейміз. Қазіргі мына 60-қа келдік, жұмыс жоқ. Енді қазір жұмыс жоқтығына байланысты пенсияға шығуыма бола ма 60-та болсам да? Жақсы, рахмет, сұрақтарыңыз түсінікті. Көп рахмет. Екінші сұрақтан бастасақ. Қарсы болмасаңыздар. Ол енді бізде қаралған жаңағы заң бойынша қаралған ерлер үшін 63 жас, ол 63 жасқа толмай жаңағы жасына байланысты жәрдемақы тағайындалмайды. Міндетті түрде 63 жасқа толу керек. Зейнетақы. Ол 63 жасқа толғаннан кейін жаңағы бар стажына 25 жыл толмаса да бар стажына шағып жаңағы
табысына байланысты тағайындалып береді. Толық емес зейнетақы. Толық емес зейнетақы алады. Ал енді жаңағы бірінші сұраққа. Бірінші сұраққа Зейдин аға жауап беріп кетесіз ба? Төрт баланың анасымын дейді. Ешқандай кіріс жоқ, бірақ мен зейнетақы аламын ба деп отыр ғой енді. Иә. Бұл кісі жаңағы бірінші сұрақта да, екінші сұрақта екеуінің тәртібі бірдей болады. Мысалы, екінші сұрақта қойғаны, бұл кісі көп балалы ана, еңбек өтілімі жаңағы 20 жылға толса, бұл кісі толық мөлшерде зейнетақы алуға қақысы бар. Бұл зейнетақыны бұл жерде түсінікті болу үшін айта кетейік, зейнетақы есептегенде жаңағы еңбек өтілімі алынады және соңғы 3 жыл қатарынан 95 жылдан бастап табыс алынады. Егер табысы жоқ болса, еш жерде жұмыс істемесе, еш жерде жоқ, еш жерде жұмыс істемегенде жаңағы бұл жерде 98-ден кейінгі істегені айтылып отыр. Ал жалпы 98 жылдың 1 қаңтарына дейін әйел адамға 20 жыл еңбек өтілімі болу керек, ер адамға 25 жыл. Бұл кісі енді көп балалы ана болса, біраз жұмыс істедім дейді. Одан кейін барып, әр баласының күтіміне байланысты 3 жылдан қосылады. Жалпы 12 жыл қосылады. Мысалы, көп балалы ана болса, біз уже 4 жыл болса, егер қатарынан енді әрине әр баласына, мысалы, бір баласына босанып, одан кейін 3 жылдан кейін екінші баласына босанып отса, 12 жыл есептелді. Ал енді арасында жаңағы үйелмелі сүйелмелі қазақ, үйтіп неғып отса, нақты бала күтіміне байланысты отырған уақытының бәрі еңбек өтіліміне кіреді. И одан кейін еңбек еткен. Сол 20 жылға толып жатса, бұл кісі табысы жоқ болса, онда төменгі мөлшердегі зейнетақыны алады. Өте жақсы. Иә, сонымен қатар жаңағы арнайы бұл кісі зейнетақыға шықса да, арнайы егер мысалы көп балалы ана болып жаңағы күміс алқа, алтын алқа егер болса, оған тиісті арнайы жәрдемақыларды алып отырады. Ол біреуінің мөлшері жаңағы 9000-да, екіншісінікі 14000-нің асы. Жыл сайынғы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауында негізгі мақсаттар қойылады. Биылғы жолдаудағы негізгі көрсеткіш біз 2030 жылы әлемдегі алдыңғы қатарлы 30 мемлекеттердің қатарына қосылуымыз қажет. Бұл 30 мемлекеттің қатарына тек қана экономикамен, біліммен, ғылыммен ғана емес, сондай-ақ денсаулық сақтау жүйесімен және әлеуметтік саламен де қосылуымыз керек қой аға, осыған бір. Иә, мына бір тармағында бұл адами капитал деп айтылған. Осы адами капитал ол біздің халқымыз, осының білімі, денсаулығы, сондықтан бірінші кезекте біздің халқымыздың денсаулығына, әлеуметтік жағдайына, білім алуына не бас назар аударылады, осыған жағдай жасалады, сол арқылы біз жаңағы деніміз сау болса, біліміміз жоғары болса, жаңағы тұрмыстық жағдайымыз жаңағы тиісті төлемдерді алып жатсақ, балаларымыз дұрыс киінеді, дұрыс тамақтанады деген сияқты, сөйтіп дұрыс жаңағы қабілетті азаматтар болып өседі деп ойлаймыз. Ол кісі жаңа айтып отыр, қазір денсаулығым нашар деп. Егер денсаулығы нашар болып жаңағы әлде болса да, ол кісі енді жұмыс істеу жасында ғой, зейнетақы жасында емес, сондықтан жұмыс қабілетінен айырылса, ол кісі әрине медициналық әлеуметтік сараптамаларға 88-ші формамен жолдама беріп мекемелер жаңағы еңбек қабілеті жоқ болса, онда оған мүгедектік тағайындалады. Өзінің жаңағы несіне байланысты, денсаулығына байланысты бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектік тағайындалады, егер жаңағы денсаулық жарамаса. И зейнетақы жасына келгенде, егер ол кісі жаңағы табысы болмай, стажда толмай жатса, мысалы толық емес зейнетақы деді қой, тағайындалып жатса, сол кезде мысалы айтайық, екінші топ мүгедек болса, онда зейнетақы тағайындалады, бірақ мүгедектігінің не көрсетілетін көмектің мөлшері жоғары болса, соның деңгейіне дейін жеткізеді. Мысалы, жақсы. Екінші топтағы мүгедектер бүгінгі күні 43,539 теңге дейін, 43,000 жарым теңге алады. Егер содан зейнетақысы есептегенде төмен болса, сол 43,500 теңгенің мөлшеріне дейін жеткізіліп төленеді. Бұл мемлекеттік заңда қарастырылған. Жақсы. Осы ретте сөзіңіз аузыңызда, тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, тыңдай кетсек. Еш қаласынан хабарластырмын. Өте қуаныштымыз. Кейіпкерлерге сол алтын алқа, күміс алқа жайлы сұрайын деп едім. Алтын алқа. Енді жаңағы бұл жаңа түрлерін атап өттік қой, жаңа арнаулы жәрдемақының. Енді егер алтын алқа, күміс алқамен марапатталған аналар, оларға жаңағы ай сайын 14,522 теңге мөлшерінде
арнайы жәрдемақы төленеді өмір бойы. Оның мөлшері жыл сайын өсіп отырады. Айлық есептік көрсеткіштен өсуіне байланысты оның мөлшері жыл сайын өсіп отырады. Қазір сол 14,520 теңге оның мөлшері. Бұрын апаларымыз, 10 балалы апаларымыз алтын алған естуші болатын. Қазіргі алтын алған иелері қанша балалы болу қажет, күміс алқалы қанша балалар? Иә, 10 жылдан бастап бізде заңға түзету енгізілді. Бұрын жаңағы батыр ана дейді, қазір алтын алқа дейміз, екеуі тең. 10 бала болса, қазір алтын алқаға 7 баладан артық отбасына дүниеге келген ана ие болады. Ал енді күміс алқаға 6 баладан жоғары. 6-шыға уже күміс алқа, 7-шіге алтын алқа кетеді. Жақсы, телефон сұрағы бар екен. Телефонды тыңдап алайық сұрақтарда. Мен үлкен балам 7 жасқа толады. Сол әкесі қайтыс болған 2012-де. Соған ешқандай көмек алмағанда. Аха. Сол ана қайтыс болған туралы қағазын сұрасам, туысқандарына бермейді. Аха. Иә, әлеуметтік көмекті қалай ала аламын дейсіз ғой. Түсінікті сұрағыңыз. Құжат жоқ деп отыр ғой. Бұл жерде енді жаңағы ол егер бұл жерде негізгі құжат жаңағы асыраушыдан айырылған байланысты жәрдемақы тағайындау үшін негізгі құжат қайтыс болған туралы куәлік керек. Әкесінің қайтыс болған туралы куәлік керек. Бұл кісі енді айтып отыр жаңағы туысқандарым ба жаңағы куәлікті бермей отыр деп отыр. Ол енді ол жаңағыны бермеген жағдайда жаңағы сот арқылы сотқа жүгіну арқылы алуы қажет. Олсыз жаңағы жәрдемақы асыраушыдан айырылмас жәрдемақы тағайындалмайды. Енді құжат болу керек қой, әкесінен айырылған туралы. Бұл жерде құжат болмай тұр ғой. Жақсы. Зиядин аға, келесі қоятын сұрағымыз, бағана айтып өткендей, зейнет демалысына жеңілдікпен, яғни мерзімнен бұрын шығатын кісілер бар ма? Бұлар қандай топтағы азаматтар? Иә. Зейнет ақысына жеңілдікпен шығатын азаматшалар, азаматтар. Ол бірінші, жаңағы 5 бала дүниеге келіп, соны 8 жасқа дейін тәрбиелеген аналар. 53 жаста шығалады. Не болса, қазір заңға түзету енгізілді, сонымен қатар асырап алған балалар да соған қосылады. Сонымен қатар 5 баладан көп болу керек қой. Иә, 5 бала дүниеге әкеп, 8 жасқа дейін тәрбиелеген. 8 жасқа дейін тәрбиелеген. Не болса, жаңа асырап алған болса, асырап алғанда кіреді. 8 бұл жерде айта көрейік, 8 жасқа дейін асырап алған балалар есептеледі. 8 жасқа дейін асырап алған. Мысалы, 9 жаста асырап алса, 4 баласы өзінікі болып есептелмейді. 5-ші баланы 9 жаста асырап алса есептелмейді. Бұл бірінші заңда былай болған. Дүниеге 5 бала келіп, және 8 жасқа дейін тәрбиелеген деп. Енді қазір бұрын асырап алған балалар кірмейтін, қазір оларда тізімге неге заң бойынша кіреді, бірақ оларда 8 жасқа дейін болу керек. 8 жастан асса кірмейді. Сонымен қатар жаңа Семей полигонында қазір бұрын 10 жыл заңға түзету енгізілді. Семей полигоны өңірінде өзінің тізімі бар. Қазір уақыт алып неғымайық, тиісті жаңағы өңірлерде кемінде 63 жылдан бері дүниеге келіп, сол жерде тұрған 5 жыл кемінде тұрған адамдарға ер адам 50 жаста, әйел адам 45 жаста тиісті өтілі болғанда шығуға қақысы бар. Сонымен қатар жаңағы зейнетақы қорына 50 жасқа толып, зейнетақы қорына ең төменгі дәрежеде деңгейдегі зейнетақы мөлшерін жинақтаған адамдар, ол қазір әйел адамдар 8 миллион жарымнан аса, ер адамдар 6 миллион 700 мыңдайдан асып отса, одар шығуға қақылар бар. Жақсы. Жұмабек аға, жалпы зейнеткерлікке бір кісі шықты дейік, иә? Бірақ енді бұл өмірден өтіп жататын болса, оның сол жинақтаған зейнетақысы баласына, немерелеріне мұрагерлік болып беріле ме, әлде беріле ме? Жоқ, енді қазір ол жаңа айтып отырмыз ғой, жаңа айтып кетті. Бір рет ол төленеді жаңағы 720 мыңнан 30 жаңағы ең төменгі жалақы мөлшерінде. Одан кейінгі қалғаны болса, алынбай қалғаны болса, жаңағы 2-3 миллион жинақтаушы қорында ба, бұл ала алмай қайтыс болып кеткен жағдайда жаңағы мұрагерлеріне төленеді. Алуға құқысы бар. Жинақтаған қорына. Зейнетақы кімдерге төленбейді? Зейнетақы енді жалпы Қазақстан Республикасының азаматтарына төленеді.
Ал енді кейбір жа оны сұрағыңыздың төркінін ұғып отырмын. Кейбір шетелден келген кісілерге біздің шетелмен 91 жылы не шартқа келгенбіз, келісім шартына, әлеуметтік шартқа. Сол тізімде бар мемлекеттердің жағы оның бәрін тізіп отырмайық. Сол тізімдегі бар мемлекеттерге төленеді. Бұрын Монголия барады, кейін кезде Монголия бұл шартты бұзды, иә? Бұзды. Сондықтан көбісі көп жағдайда Монголиядан көшіп келген ағайындар біз алмай зейнетақы ала алмай жатырмыз дейтін сол. Енді бір қосып айтатын жағдай, бұл жерде бізде ана Қытай халық республикасынан көп келеді ғой біздің қандастарымыз. Енді бізде Қытаймен жаңағы келісімшарт болмағандықтан ол Қытайда істеген еңбек өтілі алынбайды. Жаңа енді мына жолдаудың негізгі жаңағы мәселелеріне келсек, соның бірі базалық зейнетақы деп отырмыз ғой. Базалық зейнетақының жаңа жүйесі енгізілді дедік. Бұрын жаңағы еңбек өтіліміне байланыссыз бұл 2005 жылы төлене бастады базалық зейнетақы. Ол кезде күнкөріс деңгейінің 30% болатын, кейін 40% болды. Міне қазір Құдайға шүкір 50%-на жеткіздік. Енді бірінші жылда 18 жылдан бастап жаңағы еңбек өтіліміне байланысты 35 жыл болса 100%-ға дейін барады. Сондықтан міне жылдан жылға бұның негізгі мақсаты жаңағы төменгі деңгейде зейнетақы алып табысы аз отбасы ардагерлердің қолдау. Міне осы жылдан жылға осы саясат осындай саясат жүргізіп отыр. Жақсы. Зейнетақыға байланысты енді бүгін шүйесіне дейін түсіндіріп өттіңіздер деген ойдамыз. Ары қарай мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақыларға да аз кем тоқталып өтсек, нақтырақ мүгедектігіне байланысты мәселен берілетін жәрдемақының мөлшері қандай, ол қандай топтағы мүгедектерге беріледі, қандай құжаттар керек? Енді ол жаңағы мүгедектігіне байланысты жаңағы мемлекеттік жәрдемақы алу үшін ол жаңа медициналық әлеуметтік сараптама бөлімі арқылы өтіп міндетті түрде оның мүгедектік тобы болу керек. Мүгедек тобы болған кезде ғана жаңағы оған азаматтарға мүгедектігіне байланысты жәрдемақы тағайындалады. Оның егер жаңағы біз енді мөлшеріне тоқтайтын болсақ, мысалы енді жаңа өсті ғой, мынау 2017 жылдың 1 қаңтарынан 1 топтағы мүгедектерге 43538 теңге мөлшерінде төленеді. 2 топтағы мүгедектерге 33999 теңге мөлшерінде төленеді. Ал 3 топтағы мүгедектерге 23970 теңге мөлшерінде ай сайын жаңағы мемлекеттік жәрдемақы төленіп отырады. Енді мөлшері сол тағайындау тәртібі, енді тағайындау тәртібі енді оның бәрі белгілі. Жаңағы негізгі жаңағы құжат, жаңағы мүгедектік туралы анықтама. Сол болған жағдайда жаңағы мемлекеттік жәрдеме қалуға құқы бар. Жерде бір қосып айта кететін нәрсе, біз кейбірде міне біздің азаматшылар, мен денсаулығым нашар, маған міндетті түрде мүгедектік берілу керек деген сияқты ұғым болады. Бұл мүгедектік азаматша өзінің жаңағы стойкое нарушение дейді. Өзін-өзі не қызмет көрсету, ойлау, жаңағы киініп шешіну, тамақ ішу сияқты қабілеттерінен айырылғанда, денсаулығы сондай зиян келгенде жаңағы өзінің не талаптар бар, сол бойынша тағайындалады. Бұны тағайындау үшін әрине қазір өкінішке орай көп адамдар ауырады, екінің бірі ауырады десек артық болмайтын шығар. Но бірақ осындай жағдайда, ондайда жаңағы қаралып больницаға емделу орындарына, сол емделу орындары жаңағындай бүгісінің негізгі функциялары бұзылса, жаңағы жоғарыда айтылған, онда 88-ші форма жолдама береді. Сол жолдамамен бізде мысалы әр не облыста өзінің медициналық әлеуметтік сараптама не жергілікті жерлерде бар. Кейбіреулер облыс орталығында, кейбіреулер біз Алматы облысын айта кетейік нақты. Бізде 9 сараптама бөлімдері бар. Олар 3 Талдықорғанда, біреуі Сарқандта, біреуі Жаркентте, жаңа Шелекте, есікте кісіміз не қылып жатыр. Гресте, мына Өтеген Батырда, Талғарда, одан кейін мына Қаскеленде. Осы бізде осы 9
әлеуметтік сараптамалар бүкіл Алматы облысы бойынша қызмет көрсетеді. Сол сияқты басқа облыстарда осындай сараптама бөлімдері бар, соларға барып өтеді. Егер мына кейбірде болып жатады, маған мүгедектік бермеді деп, жаңағы дұрыс емес деп, онда заң бойынша жаңағы не мүгедектік жаңағы жергілікті жерде региональный дейміз ғой, региондарда бермесе, онда не департаменттің құрамында әдістенеме және бақылау бөлімі, отдел методологии контроля дейді. Соған шағынуға қақысы бар, онда комиссия отыр, содар дұрыс бұрыстығын жаңа анықтайды, егер дұрыс болмай жатса түзейді, дұрыс болса, дәйекті болса, онысын жаңа түсіндіріп айтып береді. Бұған келіспей жатқан болса, заң бойынша шағымдануға, жоғарғы органдарға шағымдануға қақысы бар, сонымен қатар негізінде сот арқылы шешіледі бұл мәселелер. Осыны толықтырып айта кеткен жөн көріп отыр. Өте жақсы. Келесі сөз Жұмабек аға өзіңізге. Бағана алтын алқа, күміс алқаны айтып өттіңіз ғой. Жалпы сіздер жыл сайын қаншама осы азаматтарға алтын алқа мен күміс алқаны тағайындайсыздар. Соған қарай отырып, көп балалы аналардың санының жылдан жылға өсіп келе жатыр деп айтуға бола ма? Тағайындалған жәрдемақылар қарай отырып. Әрине, ол жылдан жылға өсіп келе жатыр ғой. Ол енді қазіргі жағдайда жаңағы ол тағайындау, бұл алтын алқа, күміс алқаны тағайындау жаңағы облыстық әкімшіліктерде арнайы бөлім бар. Сол арқылы олар құжаттарын өткізіп, жаңағы алтын алқа, күміс алқа мен марапатталуға не құқы бар. Ол жаңағы бұл жарлық ылғи ай сайын шығып отыр, газеттерде жарияланады, алтын алқа мен күміс алқа мен тағайындалған азаматшалардың жаңағы тізімдері. Әрине ол жылдан жылға өсіп келеді, енді ол статистика қазір енді оны қазір енді менің қолымда жоқ, бірақ өсіп келе жатыр ол. Жалпылама өсіп келе жатыр. Жалпы жақсы өсім бар. Өте жақсы. Тағы хабарласқан телекөрермен бар. Кеш жарық, құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Мен көпбалалы ананың бірі едім. Жаңа телевизордан бағдарламаларыңызды көріп отырмын да, жаңағы әлеуметтік көмек көрсетіледі 4 баладан жоғарыға дейді. Мен ондай ешқандай көмек көріп отқан жоқпын. Үлкен балам 13-те, кішкене балам 2-ке толған жоқ. Мен тек анау бір рет берілетін жәрдемақыны алдым, сосын бір жасқа дейінгіні алдым. Басқа мен үкіметтен ешқандай көмек көріп отқан жоқпын. Сол жөнінде сұрайыншы деп едім. Екінші мәселем, менің жаңағыдай бір мүгедек енем бар да, бірінші топтағы мүгедек енем бар. Сол 26 жыл болып отырғанына, соған жаңағы мүгедекке қарауына ретінде оған жәрдемақы бір нәрсе төлене ма, біз ондайда алмаймыз да. Өзім қараймын, қайынсіңілім қарай, бірақ ешқандай үкіметтен төлемеймін. Жақсы, көп рахмет сізге. Енді мүгедек енесіне қарап отырған мұндай азаматшыларға Алла разы болсын дейміз, сауаптан жасын дейміз. Екінші сұрақтан бастаймыз. Қай өңірден хабарластым деді бұл кісі? Қай өңір екенін өкінішке қарай біле алмадық. Мен оны сұрап отқаным, мына жерде жаңада бұл кісі естімей қалды ма, жаңада жауап беріп кеттік. Егер бірінші топтағы мүгедек болса, жаңағы өңірін сұрап отқаным, біздің облыс болса, жаңағы айтып кеттім мен қай жерде біздің бөлімдер бар. Содырға барып, жаңағы консультация алуға болады, оның тізімі бар. Кейбір жерде жаңағы рұқсат етіледі, кейбір енді өкінішке орай науқастар бар, жаңағы қасында көмекші берсе, соған зиян келтіреді. Агрессивный дейміз, жаңағы өзін өзі ұстай алмайтын. Соған тізімі бар, қандай ауру. Соған барып, енді бұл кісінің ауруын да айтқан жоқ, енді оны сол жерге барып қаралғаны, консультация алған дұрыс. Әйтпесе, жаңағы облысқа болса, облыстық департаменттер бар, жаңағы сайты бар, телефоны бар, өздерін хабарласа алады. Көп балалы анамын деді, екінші сұрақ. Енді ол жаңағы бұл кісі айтып отыр ғой, жаңағы мен 4 балам бар, ең үлкені 13 жаста, ең кішкентай 2 жаста дейді. 4 баладан жоғары жаңағы бар, жаңағы әлеумет несовершеннолетний балалар дейді ғой. Кәмелетке жасы толмағандарға, оларға жаңағы арнайы жәрдемақы төленеді. Жаңағы 4-ші баласы, ең үлкен баласы 18 жасқа толғанға дейін. Оның жаңағы мөлшері 9440 теңге. Ол үшін жаңағы сұрақ қойған көрермен құжаттарын жаңағы бұрынғыша айтқанда жаңағы зейнетақы төлеу аудандық зейнетақы төлеу орталығына немесе жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына
апарып тапсыру керек. Тиісті құжаттар. Тиісті құжаттарын тапсыру керек. Енді тиісті құжат болғанда жағы о жерде негізгі 4 баланың туу туралы куәлігі ғой. Содан кейін өзінің жаңағы арызын жазады, өтінішін жазады тағайындау туралы. Ол жаңағы жәрдемақы ол жаңағы толық құжаттарды өткізген бастап күннен бастап қана тағайындалады. Енді ары қарай толықтырып айта кетейін, жаңағы айтып отырмын ғой, 18 жасқа шейін төленеді бұл жаңағы жәрдемақы. Ал егер бала жоғарғы оқу орнында оқыған жағдайда, жаңағы 4-ші ең үлкен баласы 23 жасқа толғанша төленеді. 23 жасқа толғанша. Бірақ егер оны оқуын ертерек бітірсе, сол оқу бітіргенге дейін төленеді жоғарғы оқу орнында. Оқу біткенге дейін, 23 күнге дейін бітіріп кетсе, онда мысалы 22 жаста бітсе, 22 жаста тоқталады. Жоғарғы оқу орнын бітіргенше. Жалпы соны дейміз ғой, жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығында да қабылдайды. Құжаттарын өткізе алады, иә? Енді Зиядин аға осындай жаңағы айтып отыр ғой, көп балалы анамын, бірақ әлде жәрдемақы алған жоқпын дейді. Енді бұл менің ойымша бұл кісінің өзіне байланысты болып тұрған сияқты, ешқандай құжат өткізбеген болып тұр ғой. Иә, бұл жерде бұл кісіге осындай кісілер көп па жалпы бізде? Жоқ, бұндай енді мен осы 20 жыл істеймін осы салада. Кемде кем. Себебі бұл кісі енді білмеймін, енді заңды білінкіремеді ма, жоқ бір себептері болды ма, енді білмей жатырмыз ғой. Мысалы соны апарып ешқандай бір жердің несі жоқ, кедергісі жоқ, апарып құжаттарын. Кейбірде болады, мына өткен жолы мен бір шелекке барып бір кісілерді қабылдағанда жеке прием жүргіздім. Сол кезде айтып жатыр, бәленбай баламыз бар деп, бірақ мына көшіп келген ағайын екен, Қытай мемлекетінен. Жаңағы балаларымыз сонда қалып қалды, соның құжатын әкеле алмай отырмыз дейді. Сондай мүмкін бір себептер бар. Сонымен қатар жаңағы бұл арнайы жәрдемақыны айттық. Тағы айта кететін жаңағы еңбекпен қамту және үйлестіру бағдарламасы дейді. Бұрынша Сабез дейді, Райсабез дейді аудандарда. Содарда бар, ол жерде де жаңа атаулы көмек дедік, оның кішкене форматы өзгереді деп, жаңа елбасының тапсырмасы бойынша жаңағы ол негізінде өрлеу бағдарламасы басталды. Бұрын атаулы көмек дейтін, қазір өрлеу бағдарламасы дейді. Сонымен де жаңа табысына байланысты жаңағы жәрдемақылар көрсетіледі. Жаңа айтып отырмын, 40 бұрын күнкөріс деңгейінің 40% еді, қазір 1 қаңтардан бастап 50%-на дейін деп жаңа. Бірақ ол жұмысқа қабілетті сол сол отбасының мүшелері жұмыс істеу керек. Сонда осы программа. Сондықтан осындай жеңілдіктер бар. Сондықтан жаңа еңбекпен қамту бөлімдеріне ауданда барған дұрыс. Сонымен қатар тұрғын үй несі көмектер де бар. Енді біздің тікелей біздің салам құзырымызда болмаса да, жалпы көмектің түрлері. Сондықтан жаңағы жергілікті еңбекпен қамту жаңа үйлестіру бөлімдеріне барса, ол кісілер түсіндіріп, жаңа тиісті құжаттарын айтып, табысына байланысты, егер басқа табыс, мен ұққаным басқа табыс жоқ, соның мөлшеріне байланысты жаңағы осындай төлемдер төленеді. Жақсы. Мемлекеттік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдерге қысқаша тоқталып өтсеңіз, одан кейін хабарымызды қорытындысақ. Мемлекеттік сақтандыру қорынан төленетін төлемдер, ол жаңағы аналарға байланысты, ол жұмыс істейтін аналарға жаңағы жаңағы декретный отпуск дейді ғой, ай сайын бала бір жасқа толғанша бала туғанда төленеді. Сонан кейін жаңағы баланы бір жасқа шейін тәрбиелегенде жаңағы табысына байланысты тағайындалып төленеді. Сонымен қатар жаңағы еңбек қабілетінен айырылған жағдайда төленеді әлеуметтік қордан жаңағы. Сонымен қатар жұмысын жоғалтқан жағдайда жәрдемақы бар төленетін. Асыраушыдан айырылған жағдайда жаңағы төленетін жәрдемақы бар. Оның бірақ бұл төленетін жәрдемақылар жаңағы әлеуметтік сақтандыру қорынан. Ол әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушы болу керек. Яғни жұмыс істеген азаматтарға. Жұмыс істеп қорға төлемдер төленіп отыру керек. Жақсы. Бұны тағы бір айта кететін нәрсе, бұл жаңағы әлеуметтік қордан төленетін ақша, ол жаңағы мемлекеттік әлеуметтік көмек дедік қой. Сонымен қатар төлене береді. Екеуі бірі төленіп, бірі төленбейді емес. Бірі байланысты емес дейсіз. Әлеуметтік төлемде төленіп жатады, сонымен қатар жұмыс істеп қорға ақша аударылып жатса, одан да төленеді. Жақсы. 90 ауыз сөзін толықтай түйіні дейді. Енді көрермендерге біраз ақпарат бердіңіздер. Сөздеріңіздің соңдарыңызда тікелей эфирді пайдалана отырып, тағы да көрермендерге айтар өздеріңіздің нұсқаулықтарыңыз болса, ақыл кеңестеріңіз болса, Зиядин аға қысқаша ғана бір ауыз сөз. Біз енді жаңа көп нәрсе айттық, қайталамай ақ қояйық. Мына бізде әлеуметтік төлемдер жаңағы мөлшерде санында өте көп. Құдайға шүкір деп айтайық, жаңағы мемлекет
өзінің көмегін көрсетіп отыр. Бұның мөлшері жылдан жылға артып отыр. Мысалы, мүгедектерге де алдыңғы жылы 25%-ға бірақ өсірді, 7%-ның үстіне сонда 32% 3-тен 1-ге сөйтіп, жағдайымыз, мемлекетіміздің жағдайы экономикасы өзгерген сайын төленіп жатыр. Ағайындарға айтатыным, өз құқықтарыңызды біліп, оқып, үйреніп, осындай сұрақтар қойып, мекемелерге барып біліп отырып, осы өз құқықтарыңызды уақытында алып, пайдаланып, игіліктеріңізге ұстауды тілеймін. Жақсы, рахмет. Енді басшы қорытындылады ғой енді. Мен енді оны қосыламын дейсіз ғой. Қосыламын. Жақсы, рахмет сіздерге. Осы қысқа ғана уақытта қаншама мәселенің басын аштыңыздар, қаншама сұрақтарға жауап бердіңіздер. Әрине, бұл әлеуметтік төлемдерге байланысты 2 сағат, 3 сағат хабар жасасақ та сұрақ таусылмайды. Сол себептен әзірге осыны қанағат тұтайық. Алдағы уақытта да мүмкін тағы да ораламыз. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Сонымен жолдауда айтылғандай, биылғы жылы 1 шілдеден бастап зейнетақының мөлшері 20%-ға және 1 шілдеден бастап бала туғанда берілетін бір реттік жәрдемақының көлемі де 20%-ға өспек. Бұл мемлекетіміздің қамқорлығы. Алла тағала елімізді бірліктен айырмасын, еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.